Құрметті 4-ші сынып оқушыларының ата-аналары мен оқушылары, сіздерге Жезқазған қаласы Алашахан даңғылы 43-д мекенжайында орналасқан Қарағанды облысы білім басқармасының Өркен мамандандырылған мектеп-интернаты коммуналдық мемлекеттік мекемесіне 2021-2022 оқу жылына 5 сыныпқа қабылдау жүргізілетінін хабарлаймыз. Мектебіміздің миссиясы – аймағымыздың дарынды ұрпақтарына жан-жақты білім мен тәрбие беруге қол жеткізуді қамтамасыз ету, зияткер, рухани жағынан дамыған табысты азаматты қалыптастыру. Мектебіміз 3 жылдан астам уақыт заман талабына сай жұмыс жасауда. Бүгінгі күні өскелең ұрпақты оқытып тәрбиелеуде атқарып жатқан игі істеріміз айтарлықтай. Мектебіміздегі таңдау, элективті курстар, үйірмелер оқушының қызығушылығына, қажеттілігіне бағытталған. Оқыту процесінде оқушылар зертханалық жұмыстар жасау, модельдеу, жобалау, креативті және жаңашыл көзқарас қалыптастыруға жұмыс жүргізеді. Пән мұғалімдері өз сабақтарында ақпараттық құрылғыларды қолдану, 3D арқылы түсіндіру, виртуалды онлайн зертханалық жұмыстарды жүргізу арқылы оқушылардың сандық сауаттылықтарын дамытуға назар аударады. Мектебімізде оқушылардың шығармашылық, зерттеушілік қызметін дамыту мақсатында жүргізілетін математикалық сауаттылық, шешендік өнер, физика, болашақ мамандықта, экология және қоршаған орта, қолданбалы экономика және кәсіпкерлік, практикалық ағылшын тілі курстары ретінде зерттеулер жүргізуге, математиктер ретінде аналитикалық ойлауға, оларға мамандық таңдауда мүмкіндік береді. Оқу бағдарламасындағы робототехника, сахна әлемі, болашақ инженерлер, дебат, күрес, шахмат, тоғызқұмалақ, көркем медиа үйірмелері оқушыларды нанотехнологияларды да өнер әлемінде меңгерген тұлға ретінде дамытуға мүмкіндік береді. Мектебімізде жеке тұлғаның әлеуметтік және шығармашылық қабілетін дамытуға негізделген «Туған елге тағзым», «Өнегелі өмір», «Ауыл қала», «Зейін», «Келешек» орталықтары, «Бір отбасы – бір кітап» акциясы, мектеп, оқушы, ата ана үштік одағын нығайтуға бағытталған «Шаңырақ», «Сырғалым», «Құмар» отбасылық клубтары жұмыс жасайды. Сонымен қатар жаңа модернде жабдықталған зертханалар, телестудия, медиа центр, арт студия, фэшн студия, интеллектум студия, домбыра сыныбы, Абай залы, техникалық хэс шеберханасы, cooking club, хореография залы оқушылардың қажеттіліктеріне, өзін өзін дамытуға жұмыс жасайды. Оқушылардың денсаулығын сақтау және оларды сауықтыруына үлкен көңіл бөлінеді. Спорт зал, гимнастика залы, баскетбол, футбол алаңдары, демалыс орындары, психологиялық релаксация кабинеті қарастырылған. Сапалы ыстық тамақпен қамтамасыз ету мақсатында мектепте соңғы үлгідегі құрылғылармен жабдықталған 350 орындық асхана жұмыс жасайды. Бүгінгі күні мектеп ұжымының алдында ақпаратты, функционалды сауатты, жалпы адамгершілік және ұлттық құндылықтармен қаруланған, өзіндік көзқарасы қалыптасқан, қоршаған ортаға бейімді, бәсекеге қабілетті тұлға қалыптастыру міндеті тұр. Осы міндетті Өркен мамандандырылған мектеп-интернаты зор жауапкершілікпен атқаруда. Құрметті ата-ана, егер балаңыздың болашағын ойласаңыз, заман талабына сай білім алғанын қаласаңыз, Өркен мамандандырылған мектеп-интернатына білім алуға шақырамыз.